Саш Бірікбасов тәуелсіздігі қай жылы қабылданды? 1991 жыл, 16 желтоқсанда. Тәуелсіздік дегенді қалай түсінесіз? Орысша айтсам болады ма? Тәуелсіздік – это, получается, независимость. То есть мы независимый Казахстан, свободный, свободно мыслящий. Свитепай талам, что мы независимое государство. Независимое, сильное. Хотелось бы, чтобы было бы еще лучше, более процветающее. Мен сөйтіп түсінем. Қазіргі біздің экономикамыздың дамып жатқаны осы біздің тәуелсіз алғанымыздың арқасында деп ойлаймын. Мен осы тәуелсіз елде тұрып жатқаныма жалпы қуаныштымын. Өйткені басқа елдерге қарасақ, басқа елдерге тәуелді. Ал біз қазір осы бейбітшіл, осы тәуелсіз заманда тұрып жатырмыз. Соған қуаныштымыз. Тәуелсіздік дегенді мынау еркін жүрміз. Өз қалағанымызша, өз елімізде еркін. Мен соны түсінем. Әйтеуір аманшылық, бейбітшілік, еркіншілік. Не істесек істеп жатырмыз әйтеуір. Сол. Тәуелсіздік дейтін жақсы сөз балалар. Тәуелсіздік дейтін ол еркіндік. Ол сендерге, сендер мына жастар үшін өте жақсы ұғым. Сол тәуелсіздік бойынша өмір сүрсеңіз, сіз дейтін өз еліңізді дамытасыз, өзіңізді дамытасыз, жоғары биіктерде көрінесіңдер, мен солай түсінемін. Тәуелсіздік бұл мемлекетте онда тұрып жатқан әрбір тұлғаның азаттығы. Бұл біздің талай жылғы еңбекпен қолға жеткен арманымыз. Бақытты да еркін өмір сүріп жатқан отанымыз. Біз Қазақстан деген киелі де кең мемлекетте тұрып жатқанымызға мақтан тұтамыз.